Қайырлы күн, қадірменді теледидар көрермендері. Біз әдеттегідей Жетісу телеарнасында дәрігер кеңесі хабарын бастаймыз. Сіздер өздеріңіз білесіздер, біздің хабарымыз күнделікті тікелей эфирде өтеді. Байланыстамыз тікелей эфирде, сондықтан мен ойлаймын, сіздер өздеріңізді толғандырған сұрақтар болса, дәрігерге келген дәрігерге өздеріңіз сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады, оған мүмкіндік бар. Оны өздеріңіздің теле экрандарыңызда, теледидарда көрінген телефон номерлеріне хабарласуларыңызға болады. Ал енді бүгінгі біздің студиямыздың қонағымен жақынырақ таныстырып өтейін. Талдықорған қаласындағы Нуравиценум медициналық орталықтың жас маманы, терапевт, дәрігер Қалмабаев, Қаламбеков Марат, Қаламбеков Мерей Маратұлы. Кешіріңіздер, бүгін біздің студиямызда қонақта Мерей Маратұлы, қош келдіңіз. Сіздің бүгін жаңағы учаскелік дәрігер ретінде жұмысыңызды, қабылдауыңызды тоқтатып, бүгін біздің студиямызға келіп, көрермендерімізбен кездесейін деп отырсыз. Сондықтан сізге көп рахмет уақытыңызды бөлгеніңізге. Енді Мерей Маратұлы, біздің көрермендерімізге өзіңіз жайлы қысқаша мағлұмат беріп өтсеңіз, өйткені жас маман болғаннан кейін әрине кейбір адамдарда сенімсіздік болмайды, сенбеуі мүмкін, бұл не айтайын деп тұр жас маман болса деп, сондықтан енді өзің жайлы қысқаша айтып өтсең. Мен Нуравиценум медициналық центрінде ПМСП учаскелік дәрігер болам. Мамандығым бойынша жалпы практика дәрігерімін. Осы жерде Алматы қаласынан жұмыс істеуге осы қалаға келдім, осы медцентрге. Алматыға медициналық университет бітіріп келдің, иә? Өте жақсы. Енді алғашқы еңбек жолыңды осы орталықтан бастап жатырсың ғой? Иә. Өте жақсы. Ал енді бүгін біз көрермендерімізге қандай тақырыпта мағлұмат бере аламыз? Мен ойлап отырмын, енді рас, енді терапевт болғаннан кейін сіз көбінесе адамның ағзасы, іш құрылысы жайында. Сондықтан енді біз ойлап отырмын, асқазан аурулары, ішек аурулары жайында біз толығырақ мәлімет беріп, неліктен қазір соңғы жылдары мынау асқазан ойық жаралары, әсіресе мынау рак ауруы, асқазан рагы көп жиі көбейіп кетті. Обыры дейміз ғой енді қазақша айтқанда, жаман аурулар дейміз. Осыған жеткізбеу үшін біздің тұрғындарымыз нені ескеру керек? Және ең басты мына гастрит дейміз ғой, бір ауызекі тілмен айтқанда. Медицина тілінде гастрит дейміз. Былай асқазан ауруы ғой, асқазан ойығы, жарасы. Сондықтан осыған толығырақ мағлұмат берсеңіз, содан кейін ол неден басталады, оның белгілері, оның емдеу жолдарына тоқталып өтсеңіз. Бірінші жол, это бізде профилактика болып саналады. Профилактиканың ішіне бізде не кіреді? Профилактикаға бізде диета кіреді бірінші. Диетаның ішінде біз қандай тамақтар ішеміз? Ащы тамақтар, тұзды тамақтар, майлы тамақтар. Біздің қазақ болғаннан кейін енді етсіз болмайды. Етсіз неше түрлі тамақтар араластырып жейміз. Соның арқасында асқазанға ауыр тамақтар, иә? Соның арқасында бізде осындай асқазанның шырышты қабығының қабынуы пайда болады. Және де екінші фактор бізде хеликобактер пилори деп атады, ол бұл инфекция. Ол асқазанның ішіндегі жаңағы тұз қышқылына қарамастан, ішінде асқазанымызда көп дами бастайды. Соның арқасында бізде осы гастрит ауруы пайда болады. Ал енді оны біз көбінесе айтып жатамыз ғой, мысалы бұл жедел қабынуы жаңағы асқазанның көбінесе мынау кейбір дәрілерден де болып жатады, немесе мынау арақ шараптан, чай, кофені, қою шай ішкеннен де бола жатыр. Біз енді қалай қазақ сүтсіз қою шай ішпей отырамыз? Өйткені біздің басымыз ауырады, иә? Үлкен адамдар әсіресе онсыз. Соның кейін біздің тағы да бір мән бермейтін мәселе, біз тамақты ыстықтай жеуге тырысамыз. Осының бәрі асқазанға зиянды ғой? Зиянды, иә. Біріншіден ол біздің өңешімізге зиянды болып табылады.
өйткені өйденішіміздің жанынан әртүрлі тамырлар өтеді. Варикозное расширение пищевода деп атайды. Өйденішінің варикоздық сосудтарын біздің тамырларын ұлғайы болады. Сондықтан 60 градустан жоғары тамақты және шайды ішпеуге... Ыстық. Шайды және тамақты ішпеуге тұрысымыз керек, мысалға алымыз керек. Және де бізге бай қарайтын болсақ, асқазанымызда өзі бірнеше қабаттан тұрады. Бірінші қабатын бірінші қабаты шырышты қабық деп аталады. Сол шырышты қабықтан бізде жаңағы шырышты қабықтың атрофиясы болады. Немесе аутоиммунды процесстер болады асқазанда. Немесе жаңағы хеликобактерия болады. Мысалға қарастыратын болсақ, созылмалы асқазан ауруларының үш түрі болады бізде. Созылмалы атрофиялық гастрит, аутоиммунды гастрит, және де созылмалы хронический поверхностный гастрит еще называют. Вот, сол ауруларды былай қарастыратын болсақ, өзінің әртүрлі этиологиясы болады. Этиология деген ол не арқылы шақырылады. Мысалға хеликобактер пилори шақырса, бізде организмде көбейіп, ол жұқтырмалы ауру болып санады. Сол көбейіп атса, біз оның дәрі-дәрмек арқылы алып тастауымыз керек организмізден. Сол кезде бізде гастрит дер кезінде. Дер кезінде, иә. Атрофиялық гастрит ол бізде аутоиммундық гастрит тағы да болып санады. Ол бірінші қан диабеті, перциноза, анемия, тиреотоидит деген аурулардың арқасында қабынуы мүмкін асқазан. Және де әртүрлі дәрі-дәрмектерден болуы мүмкін. Соның арқасында біз жаңағы клиникалық нәтижелерді өткізіп, біз қарап емдеуіміз керек. Қан өткізу керек қой сонда? Қан өткізу керек. Общий анализ крови, мочи, биохимия. Одан кейін біз фиброгастродуоденоскопия деген болады, эндоскопиялық нәтиже. Ол эндоскопиялық нәтиже қазір бізде ондай дәл нақты ақпарат бере алмайды. Қазіргі уақытта гистологиялық ақпарат арқылы біз гастриттің дәл диагностикасын қоя аламыз. Ал енді біз жаңа айттық, асқазан ең басты бұл дұрыс тамақтануға байланысты. Біз енді уақыт тамақтанудың, дұрыс тамақтануды да білмейміз. Бәс қой. Сондықтан қалай адам асқазан сақтау үшін, осындай ойық жарасына апармау үшін, шек ауруларын асқындырмау үшін, қалай тамақтану қажет? Соған тоқталып өтіңізші? Егер, мысалға, адам бұны алдында гастритпен ауырмаған болса, егер сау асқазан болса адамда? Сау асқазан болса, бұл жерде бізде күніне 3 рет тамақ ішеміз. Тағам ішінен ашы, тұшы және де майлы тағамдардың қысқартамыз. Көкөністер қосамыз, сүт тағамдарын қосамыз, минералды сулар қосамыз. Сондай тағамдармен тамақтануымыз керек. Ал егер уже адамдарда, мысалға, созылмалы гастрит бізде диагностика арқылы қоятын болсақ, ол жерде өзі диета стол номер 1 деген бар. Стол номер 1-мен біз диетаны сақтаймыз. Ол жерде жаңағы кофе, қою шай, какао, шоколад, тағы да газдалған сусындар, майлы тағамдар, ашы тағамдарын бәрін рұқсат етілмейді тағамдануға. Рұқсат етілетін тағамдар жаңағы мен айтып шыққан тағамдар болып шығады. Соларды қолдануға болады. Соны қойланды. Ал енді біз соңғы кезде айтып жатырмыз. Бұл бұрындары біз айтушы едік, асқазанмен көп, мысалы, егде жастағы адамдар ауырады деп, біраз 50-ден асқан, 60-қа келген адамдар, үлкен аталарымыз ауыратын бұрын, апаларымыз ауыратын. Қазір бұл гастрит жасарып кетті. Оған себеп не деп ойлайсыз? Жастардың арасында көбейіп кетті. Әсіресе студент жастардың арасында. Өзіңге кеше ғана студент болып 7 жыл медициналық осы оқу орында оқыдыңыз. Сондықтан бұған себеп не деп ойлайсыз? Және олының алдын алу үшін істеу керек? Бұған себеп, біріншіден, студент кезде, студенттер бізде дұрыс тағамдамайды. Это ол бірінші. Екіншісі, неведение здорового образа жизни. Салауатты өмір салтын дұрыс сақтанбау. Үшіншісі, бізде бұл жаңағы арақ, шарап, соларды ішу,
өйткен студент кезінде студенттеріміз бізде көп жас болғаннан кейін қыдырып демалады. Соның арқасында болуы мүмкін деп ойлаймын. Және де бұл жерде стресс факторы рөл ойнайды. Ол да рөл ойнайды. Адам ағзасында, мысалы, егер стресс алса, ағза, немесе күйзеліске түссе, ол да асқазанға әсер етуі мүмкін. Асқазанға бізге 12 ішектің жанында орналасқан ұйқы безі болады. Соған да әсер етуі мүмкін. Панкреатитке кеп соғуы мүмкін. Ал енді біз өзіміз жаңағы міне асқазан өңеш ауруы жайында айтып отырмыз ғой, ас қорытуға байланысты деп. Енді бұл асқазан өзі мезгілді таңдай ма, маусымдық? Таңдайды, әрине. Қай кездерде, мысалы, асқазан ауру қозады, немесе қай кезде тынышталады? Соған толырақ мағлұмат беріңізші? Тынышталатын кездері жаз және қыс кезеңдері болып табылады. Кешіңіз, қоңырау бар ғой деймі, бізде, аға, жақсы, техникалық үзіліп кетті дейді. Так, жаз және қыс кезінде бізде осында ауытқулар болмайды көбінесе. Көктем және күз кезінде басқа аурулар сияқты бұл ауру қозады. Соның кезінде біз емдеуге тырысамыз. Енді белгілерін айтыңызшы? Бірінші белгі асқазан түйіліп тұрылуы, және де мына жерге қышқылдың келуі тамаққа. Бізде болады тағы да. Біз керісінше, мысалы, кейгіздерде біз ауыстырып алып жатамыз. Өңішке, мысалы, келген қышқалда біз кейде өт толып кетті деп жатамыз. Өт толғаннан кейінде адамда қышқал пайда боламады, таңертеңгісін жоғалде бұл асқазан ауруынан да пайда боламады. Өт толған, өт жаңағы ұйқы безі, 12 ішек, асқазан барлығы бір-бірмен байланысты. Бауырда байланысты болып табылады. Өйткені, мысалға, бір жерінде қабыну болса, басқа жерге де беруі мүмкін. Мысалға, асқазан жұмыс істемесе, бізде жаңағы өттен кислотность шықылдық көбейеді. Бір минутқа тыңдай. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Көрерменнің сұрағы бар екен. Сәлеметсіздер. Сұрағым осындай. Мен бұл жер өткен еді мына. Өт жолында дискинезия деді. Соның сол себептен неше түрленді желудочный кишечный расстройство болатышы, диета ұстауға тырысамын, бірақ кейде болмай қалады сол диета ұстауға дейді, жұмыс барды. Осы дискинезия емделе ме? Әлде тек қана диета ұстап, осы сақтан жүргеніп бар. Сол жағын мен емделемін. Рахмет. Түсінді ма? Дұрыс естімедім. Өт жолдарын. Сұрақ, телефон қойып өт жолына байланысты. Өт жолына байланысты. Өт жолына байланысты болса, мысалға, біз бірінші УЗИ жасау керекпіз, ультрадыбыстық диагностика жасау керекпіз. Сол ультрадыбыстық диагностикада біз қарау керекпіз. Жаңағы біздің асқазанымызды, жаңағы өт жолын қарауымыз керек, қалай жұмыс істеп жатыр, ішінде тас бар ма, жоқ па. Ол жерде біз әртүрлі дәрілер қабылдаймыз. Жаңағы холестерин мен билирубин түсіретін дәрілер бар бізде өт бауыр жолдарын. Және де диета, номер 5-ші диетаны ұстау керек. Сол диета арқылы біз 1-2 ай ішінде жаңағы өт жолдарын тазалауға тырысамыз. Егер болмаса, уже мысалға тастар болса ішінде, оны операциялық жолмен емдеуге болады. Осы өт жолы ауырған кезде холестерин мен билирубиннің өзгеріске ұшырап көбеюі мүмкін бе? Көбеюі мүмкін, әрине. Мысалы, норма бойынша билирубин сау асқазан мен сау өтте қыр. Қоңырау бар екен. Тыңдап тұрмыз. Менің асқазанымда жара бар да? Алло. Тыңдап тұрмыз. Ана теледидардан алыстау кетсеңіз, өйткен сіздің дауысыңыз жақсы естілмей қалады. Қарашы, мен теледидарды өзі қояйды. Иә. Сол асқазанымды жарап бар еді, сол карантиннен бері сол емді қабылдамай қалдым ғой. Мен оның Түркістан облысы Кентау қаласынан звондап тұрмын. Қай жақтан? Түркістан облысы Кентау қаласынан. Кентау қаласынан, оңтүстік Қазақстан, дұрыс, Түркістаннан хабарласып тұр екен. Қаншадан бері бар жара асқазаныңызда? Бұл мені үшінші рет жазып отырмын, үшінші рет. Үшінші рет? Екі рет болып жазды, үшіншісі сол жазылмайды. Менде өтті алдырып тастағаныма 4-5 жыл болды да, өт кеткеннен кейін қайта қайта жазып шығып жатыр. Сіз дәрі дәрмектер қабылдадыңыз ба? Қазір бір жылдан болып қалды асқазаным ауырып жүргеніне.
Біраз емдер қабылдадым, емдер қабылдадым, қазір үш күн болды, сол қайтадан ауырып жатыр асқазаным. Қоздырып жатыр ғой. Өйткені күз айы келе жатыр ғой. Қандай сұрағыңыз? Ішемін, 15 ішемін, басқа дәрі ішпейтін. Соған қандай ем қабылдауға болады деп совет сұрайын деп. Қандай ем дәрі ішіп жүрсіз? Сізде диагностикалық? Денол. Емі, оны денол деген. Клиникалық диагностика қойылған е сізге? Язва желудка деп қойылған е? Язва 12 елі шекте деп қойылған. Сіз бірінші учаскелік терапевтіңізге барасыз, ол кісі сізге гастроэнтерологқа жіберу керек, сол кісі сізбен айналысу керек. Ар жағында оның комплексный мероприятиясы болады, комплексный лечениесі болады. Сол арқылы емдейді. Бұл кісі енді екі рет болған, екі рет жазылып шыққан. Иә, үшінші рет. Бұл кісі созылмалы. Сентябрьде басталған, өзі жақында бір жыл болады. Мен барған, талай гастроэнтерологқа бардым, талай емдерді алдым, уколдарды алдым. Сол енді маған Шымкентте, бізде Кентауда, Түркістанда жоқ гастроэнтеролог, сол Шымкентте ғана бар. Ол жерде, мысалы қараңыз, мен сізге қазір назначение жасай алмаймын, өйткені бұл жерде мен сіздің документтеріңіз, қағаздарыңыз көру керекпін бірінші реттен. Но протоколға қарайтын болсақ, ол жерде төрт препарат болады, төрт препарат ингибиторы протоновой помпы, соны береді, амипразол деген дәрілер. Екінші дәрі бізде кларитромицин, амоксициллин, екі-үшінші препарат. Үшінші препарат нитрамидазол, немесе висмут калия дицитрат деген препараттар қосамыз. Соның арқасында оны әр адамға әрқалай... Адамды көріп, науқасты көріп... Көріп қана дәрдірмегін бер аламыз. Иә, дәрігерлеріңіз болмаса, қасыңыздағы үлкен қалалар бар ғой, Шымкент, Тараз деген сол қалалардағы дәрілерге барсаңыз болады. Сау болыңыз. Жазылып кеттіңіз. Біз арғай жаңағы белрубин мен жаңағы холестит несі қанша болу керек? Норма бойынша. Мысалға қарайтын болсақ, холестерин бізде анализаторға байланысты, қандай аппаратпен жасайды. По классификация бойынша бізде бірінші орында холестерин нормасы бізде 5-1-5-2 шин болып саналады. Билирубин? Билирубин, общий билирубин прямой и непрямой деп атады. Общийда бізде 20-1, может 22 шин кетеді, кейбір аппараттарға байланысты. 22 миллимоль на литр деп саналады. А егер 140 қан көтеріп кетсе, бұл деген жақсы? Бұл деген жаман, әрине, бұл жерде уже бауырдың патологиялары пайда болады. Гепатит, немесе аутоиммундық гепатит болу мүмкін, немесе циррозың белгілері көрсету мүмкін. Сонда нәтижелер. Сонда бірден дәргерге нұсқау алып керек, ем қабылдау керек. А егер жаңа сіздің сөзіңіз гепатит туралы айттыңыз, егер гепатитпен ауырған адам болса, ол бірден егер емдомын алмаса, циррозға келіп соғы мүмкін бе бауырдың? Әрине, гепатит бізде аутоиммунды гепатит болады, вирустардан шақырылған гепатит болады, вирусның гепатит Б, С деп атаймыз. Соның арқасында бізде әртүрлі... әртүрлі өзгерістер болып организмізде осындай цирроз қалып келі мүмкін. Бұның емі бар. Емдеуге болады. Емдеуге болады, бірақ та алдын ала емдеген дұрысырақ болады. Өйткені цирроз қойып кетсе, ол жерде операциялық жолдармен ғана. Егер бір доляс таза болса, екінші доляс алып тастауға болады, мысалға операция жасап. Ал енді қандай жағдайда біздің асқазанымыздың ойық жаралары рак ауруына келіп соғады? Қай кезде? Рак ауру дегеніміз ол біріншіден бізде... Өйткені біздің соңғы жылдары асқазан рак несі обыры көбейіп кетті ғой. Біз енді қазақшылап айтқанда рак обыр деп айтып жүрміз ғой. Бұл ісік. Мысалы, қатерлі ісік. Асқазан қатерлі ісігі біз статистика бойынша қарасақ, бұл екінші орында тұр, дүние жүзі бойынша. Қазір екінің бірі асқазан ойық жарасы жаңағы обырмен ауырады. Осыған қандай кезде әкеліп, біздің көрермендеріміз содан сақтану керек деп ойлаймын. Өйткені біз бұл аурудың қалай обырға айналып кеткенін білмей қаладымыз. Рас қой? Кез болады, жай болып кетеді мысалы. Сондықтан ертерек қамдану үшін, ертерек сол обырға жеткізбеу үшін асқазан ойық жарасын белгісін, немесе қандай кезде адам қалай сезінеді белгілері?
Сала бірінші белгісі ол тамақ ішкеннен кейін асқазан түйіліп тұруы. Және де қалай айтсам, мына қышқылдың жоғары қарай көтерілуі, асқазаннан ауаның көтерілуі. Және де бір симптомы бар өзін түнде голодные ночные боли дейді. Түнде жатқан кезде бізде асқазанымыз ауыруы мүмкін. Қышқыл көтеріліп түнде ауыратын болса, сол кезде белгісіз бір белгісіз ауырып қысып ауыратын болса, онда бізде өзіміздің кеудемізден тура ортасында орналасқан эпигастриялық түйіліп регион эпигастриальный регион здесь располагается. И соответственно бізде осындай нелер болуы мүмкін, ауытқулар болуы мүмкін, симптомдары. Жақсы. Енді өзіңіз терапевт, дәрігерсіз, күнделікті учаскелік, мысалы, учаскіңізге келген ауруларды қабылдайсыз. Қандай аурумен қазір көп келеді тұрғындар? Бізге қазір осы коронавирустан кейінгі асқынулар болады, әртүрлі аурулар. Коронавирустан кейін? Иә, коронавирустан кейін. Егер әр адамның, пациенттің өзінің бұрынғы созылма аурулары болатын болса, сол аурулар асқынып келеді бізге. Соны емдейміз. Қандай жағдайлар жиі келіп отыр? Жиі сол бізге асқазан жолдарымен, өт жолдарымен келеді, және өкпе ауруларымен келеді. Өйткені жаңағы өкпе ауруларымен келетін адамдарда қатты асқынумен келеді, оларда өзінің бұрынғы созылма ауруларымен. Хобл сияқты, жаңағы бұрын пневмония болса фиброздармен келеді, дыхательный недостаточностьтармен келеді, сондай ауруларды емдейміз қазір. Өкпенің дұрыс жүрсі, бұл жаңағы коронавирус індетінің созылмалы ауруды одан армай өршітіп, жағдайын, науқастың жағдайын қиындатады дейсіз ғой. Ал енді қандай біздің көрермендерімізге айтар өзіңіздің кеңесіңіз бар? Жас та болса, дәрігерлік кеңесіңіз, жас маман болсаңыз да, енді қазір сіздер практикалық жүзінде жұмыс жасап отырсыздар. Мысалы, өзіңіздің біліміңізді мен білемін, өте жоғары, жан жақты зейін жүрген жастардың бірісіз. Сондықтан айтыңызшы, қандай өзіңіз көрерменге кеңес айтасыз, дәрігерлік? Біріншіден, профилактика деп бастайық. Біріншіден, ол салауатты өмір салтын ұстану. Шылым және шараптарды ішпеу. Үшіншіден ол дұрыс тамақтану, тағамдануға бізде жаңағы майлы тамақтарды, ашытушы тамақтарды алып тастасақ жақсы болатын еді деп ойлаймын. Және де стресті, өмірдегі стресті төмендетсек, іш құрылыс ауруларын төмендеуі де бірінші орынға шығады деп ойлаймын. Жақсы. Мерей Маратұлы, сізге көп рахмет. Бүгін біздің студиямызға келіп, мынау іш құрылысы, әсіресе мынау асқазан, ішек жолдар жайлы біраз мағлұмат бердіңіз. Енді жаңа бастап жатқан жұмысыңызға табыс тілейміз. Әлі де биіктен сізді көреміз деп ойлаймыз. Сондықтан еңбегіңізге табыс тілейміз. Мықты бір біздің орталықтағы жақсы бір белді маман болып шығады деп ойлаймыз сізді. Қадірменді көрермен, осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше.